Ай, балдарым, қолыңды жай батаға, көз құрларыңды сала жүр, бата берген атаңа. А, жаратқан ием құдірет, тілегімізді қабыл ет, иманымызды кәміл ет. Достың көрін аша көр, дұшпанның көрін баса көр. Әділдікті бұрғаннан сақта, қайырымсыз туғаннан сақта. Өтпес пышақ шабан атыңнан сақта, көк дауыл қатыннан сақта. Кердеңдеген келіннен сақта, мезгілсіз келген өлімнен сақта, жаңбырсыз жазыңнан сақта, қарсыз мұздақ қысыңнан сақта. Жастарында әдеп жоқ, үлкендерінде пәтуа жоқ, құр айқай шуыңнан сақта. Я Құдайым, ұл берсең білікті қылып бер, қыз берсең көрікті қылып бер, келін берсең келісті қылып бер, мінер ат берсең желісті қылып бер. Я Құдайым, оңдағай, Қыдыр бабам қолдағай, басаман мал түгел болып, береке бірлік орнағай. Ол дастарханың бай болғай, пейілің соған сай болғай, үйштеріңде үйім болғай, үйлеріңде күнде жиын болғай, биік болып мәртебең тоғышында сыйың болғай. Ауыз бірлік мықты болып, жаман жолдан тыйым болғай, қонақ күтер күйің болғай, 12 бөлме үйің болғай. Шаңырағың астына шаттық орнағай, семьяларыңа ұзақ өмір бергей, мықты денсаулық, баянды бақыт, ажырамас абырой, мәңгілік ауызбіршілік бергей. Алла тағала түнде жүріп түсі қашқаннан сақтағай, күлегірек көрінен шыққаннан сақтағай, от апатынан сақтағай, су апатынан сақтағай, табиғатта кездесетін әрлері тосын апаттардан сақтағай. Мәдинеде Мұхаммед, Түркістанда Қожа Ахмет, Маңғыстауда Пірбекет, Самда Бейнеу ата, Асаубалақ ата, Амантұрлы ата, Бармақ ата, Көшербай ақын, Сейсенбай ақын, Тұрыш ата, Дағар ата, Елтезер ата, Бестебеде Қосай ата, Оғландыда Бекет ата, киелі Маңғыстаудың үш түбегін жайлаған 362 әулиелер, желей көрің, жебей көрің, мына ұрпақтарыңды қолтығынан жоғары көтеріп демей көрің. Кеткені болса келтіргей, кемтігі болса толтырғай, есесін бір Алла жеткізгей. Бақ бергей, пәле кеткей, дұға жеткей, Құдайым барша пәле желі қауіп қатерден аман еткей. Осы қол жайып тілеген тілек баталарымызды бір Алла қабыл еткей. Әулеттерің аман болғай, әулетіңе босырғай қойшыне жұмыртқалаған жайлы заман болғай. Осы әулетке көз қырын салған дұшпандар тәмам болғай. Әй Алла тағала, ай құтты болсын күміс той, той дегенің ырыс қой, той бергенің дұрыс қой, алтын жамы берсе де осыларға дұрыс қой. Күміс тойдың аяғы алтын тойға жалғасын, жарқырасын жандарын жүзінде алмастың. Таси берсін дәулетің, жарасып сән сәулетің, қара құрым ел болып қаптап өссін әулетің, сыйлы болып бастарың, ажырамай жіптерің, ой балдарым жүзге жетсін.